Сәлем, достар. Бүгін біз Смолға келдік, иә? Иә, Смолда не істейміз? Заттар аламыз. Иә, продукт алуға келдік та балалармен бірге. Бізге көмектеседі балалар. Жүріңдер. Коляска не қайда? Тележка қайда? Тележка алыңдар. В общем, балалар бүгін бізге көмектеседі, достар. Қазір арнайы Смолға келдік. Бүгін күнді демалыс күнін продуктыға арнап жатырмыз. Продуктқа арнап жатырмыз. Біздің үйдің қасындағы Смол. Ау, Айзара? Күшті нәрсе аламыз. Күшті нәрселер аламыз. Бұлар күшті нәрсе десең болды, в общем. Так, жүріңдер, ана есіктен кіреміз де тележка аламыз. Иә. Мына жерден кіріп қазір тележка аламыз, покупка жасайды. Таңдаңдар. Сен біреуін үлкенін ала сал, Әмір. Жоқ, ана тазасын алшы, тазалап ал. Мына кішкене кірлеу екен іші. Тазасын ал. О, таза. Жүр. Айзарақа кішкентайын алады. Айзара, жүр, анда кішкентайы бар. Жүр, капюшон шеш. Маленький. Шеш, шапкені шеш. Жүр. Ал. Бүйтіп Айзараға мынадай кішкентай тележка тауып бердім. Қазір мәз болатын шығар. Айзараның реакциясын бірге көрейік. Айзи, ма? Әне тауып алды әке де. Әне, жүр. Айзараның өзінің тележкасы ол. Анау Әмірдің тележкасы. Иә, жүр. Не аламыз? Жүріңдер, қазір мама жазып берді, соны аламыз. Мамамыз осындай жазып береді. Қазір осындайларды алу керекпіз. Давайте, манная каша, царь, макарон дейді. Жүріңдер, сондайды аламыз. Иә, манная каша, царь аламыз. Макарон аламыз. Мына алдындағы алған ғой, Әмір, көрдің бе? Трехлитровый. Нектар, мынау бірақ қазақстанский емес, мына қазақстанский да бар екен. Мына Иссык-Куль, мынау қырғызстанский. Так, макарон ал деді. Кел, макаронды мына жерден ала салайық, мына Цеснада міне. Айзара, саған сала береміз. Или Әмірге салайық, давай. Әртүрлісін ал, макарондарды. Мә, сал. Макарондарды Әмірге салайық. Ал, Әмір. Ал. Соны ала сал, мынаны ала сал, синказды ала сал. Ал. Сал. Саған басқалар салып отырамыз, Айзи. Ал. Біреуін қандай аласың? Клубничный ма, қандай аласың? Соны ал, все. Аяруға да ал біреуін. Мынадай алшы Аяруға. Банан ба. Осындай. Я, соны ал, соны ал. Ал. Болды. Мен Сал. де бір нәрсе аламын. Ал. Өй, сен мына жақтан алмай жүрсің. Кел, мына жаңа каша жазып берді ғой мама. Кашаларды алыңдар. Міне, 5 минут алшы мынадан. 6 лак. Жоқ, мынаны ал, мынаны ал, Әмір. Мынадан біреу жетеді пока. Каша, каша, сосын манная каша қайда? Манная каша. Манная каша. Жүр, манная каша аламыз. Ар жақта ол. Ал, ал, тук па, тук давай біреуін ал. Тук жақсы көреді бұлар. Кәдімгідей жейді бұлар. Қандай вкус мынау? Мынау, тук пиязбен, да? Иә, екеуіңе сол жетеді сол біреу. Үлкен ғой. Балалармен жүрсең осы, в общем. Ананы алайық, мынаны алайық деп, да? Давай, жүр, анда салыңдар. В общем, отказ жасамайсың балаларға. Осында қане тележка біздің, анау жақта тұр әне. Бар. Манная кашаны алайын мына жерден. Манная каша. Енді бағаларын қараңыздар, Астанада білмеймін, мынадай 539 теңге дейді. Манная кашаның бағасын білмейді екенмін. Нормальный мал. Манная каша. Сол нормальный шығар, ала берші. Сал. Тележканы бір жерге қойып кеттік, удобный болу үшін. Қайта-қайта жүргізе бермеу үшін. Картошка қымбаттады деп ажиотаж болып жүр. Білмеймін, 280 теңге. Как положено, картошка, морковь, бәрі бар. Шын қолдан жасап жатқан тема ғой. Мынадай алмаймыз. Қане? Үстіндегі алшы анау. А, үстіндегі ма? Иә, жүріңдер. Кел, мынадай аламыз, Әмір. Сендер морковь ала беріңдерші, бар. А, пияз ала беріңдер, Әмір. А, пияз ана жақтан ала бер, бар. Пияз ала беріңдер. Мә, енді басты, мә. Айзара түсіреді енді, давай. Бар, қасына бар. Осылай біз былай пияз алатынбыз. Қараңыздар, үлкен пияз. Нешеу керек, әке? Нешеу керек? Алған деп жатырмыз. Ана. Міне, плюс бір деп тұр ма? Бірді басасың барып. Ана пияздікін өлше, пиязда неше деп тұр? Пиязды қара, жүр. Пиязда неше деп тұр? Ана, ана жақта. Пиязда бесті басасың. Пиязды қоясың, бесті басасың, наклейка шығады. Давай. Давай. Пияз ба бұл? Аха, қой, міне, овощи таңда. Бесті бас. Бес. Е, мынау тыква деп тұр ғой. Дұрыс емес. Бас, бәсе, тыква ғой анау. Екіні бас. Шықты ма? Әне, ал. Әне, Айзара, жабыстыр. Жабыстыр. Қайда? Молодец, міне. Жабыстыр. Так, бұл неме? А, жоқ, тыква бұл, тыква, дұрыс емес. Қайтадан, ана печать бас. Міне шықты, міне. Міне, бәсе, лук, міне, осын саласың. Все. Енді. Так, енді картошканы қой, бірді бас. Бас бірді. Все, печатьті бас. А, шықты ма? Все, жабыстыр. Болды, все, кеттік. Лайфхак: любой затты алуға келесіздер ма, всегда басынан емес, мына жағынан емес, әр жағынан алу керек қой. Бүйтіп бүйтіп шығып кетесіздер да. Лайфхак: мына жақтарда всегда күштілер тұрады. Міне, хоп, міне, пожалуйста, соларды алып, күштісі тұрады еще. Хоп деп салып аласыз. В общем, міне, фрукты бас, 76-ны бас. Міне, 76 бас мынаны. Хоп, міне, шықты, әне, клеить ет, давай. Молодец, міне, молодец. Болды, мандарин бар, міне. Әмір, Әмір, тележкаңды әкел. Оба, жүріңдер әрі қарай, жүріңдер бері қарай. Жүр, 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 жүр. Айзара, тележкаңды алып келатсың ба? Жүр. Қара. Ал, достар, сонымен Біз үйге бара жатырмыз. Үйге бара жатырмыз. Бүкіл продуктыларымызды алдық, бісміллә деп үйге шығып бара жатырмыз да. Басыңыздар. Иә. Комментарий басыңыздар. Колокольчикқа басуға ұмытпаңыздар. Иә. Бауыртарыңызға сау болыңыздар. Сау болыңыздар. Пока. Пока. Сау болыңыздар.